18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабардары программасынан өтіп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше. Бүгін болашақ акциялар хақында қысқаша. Татарстанда бүгіннен яңа мәғариф министрі. Аны неше қоршыланылар? Энгел Фаттахов қоя кетә. После такой школы я нигде не пропадаю. Гүзәл Әлімова қызықсында. Татарстанны қор билеп алды. Бүгін әйбәт инде. Күңілге ни ям кіріп кетті. Екі күн ішінде яқынша бір айлық яуым түшім. Мұны халық нешік кешірі қам юлларда қәлләр нешік. Бұлар хақында Нияз Рахман. Түбән Кама оқушысы мәктәпте химик мәддәдән пішкен. Кім ғайыплы қам кім жауап тұташақ? Лейсан Сабирова репортажында. Яңа ғасырда яңа йыл. Яңа йыл түнінде эфирға шығашақ шоу программа турында Фәйрүзә Мәжитова. Татарстанда яңа мәғариф министры, бүгіннен премьер-министр урынбасары мәғариф һәм фән министры вазифаларын Рафис Бурханов башқарашақ. Президент Рустам Миннеханов шул хақтағы указға қол қойды. Энгел Фаттахов башқа эшкә китә. Аны да бүгін вазифаларыннан азат иттеләр. Рафис Бурхановны коллектив белән таныштырдылар. Яңа җитәкчегә нинди бурычлар йөклиләр? Энгел Фаттахов кая китә? Гүзәл Әлимова белешергә тырышты. Энгел Фаттахов кете, аның урына кем киле. Мәғариф министрлығында яллардан бирлек иренкілік. Бүгін кіннің бірінші яртысында президент указы бүтін имеш-мемешлерге нықта койды. Указ негізінде премьер-министр урынбасары мәғариф һәм фән министры вазифаларын Рафис Бурханов башқара. Энгел Фаттахов башқа эшкә күчү сәбәпле вазифаларынан азат ителә. Принято решение о назначении на должность министра образования республики. Указы подписаны, все мыслимые и немыслимые испытания Рафис Тимирханович прошел. Хочется пожелать ему удачной работы, Рафис Тимирханович. Мәслимде туған Рафис Бурханов ауыл хужалы һәм финанс институтларын тәмамлый, бірнеше ел спорт министры болып тұра. 2014-тен Дәулет Советы депутаты парламентның иқтисад, инвестициялар һәм эшмәкәрлек комитетын жетекләді. Хәзер ул бүтінләй башқа юнәлешкә күше. Энгел Фаттахов та башқа эшкә китә. Сейчас, видно, подошло время поработать на новом пути. Мы переговорили с Энгелем Навабовичем. Есть большое желание вернуться в район, доделать те вещи, которые были начаты. После такой школы я уж нигде не пропадаю. Министрлықта ішіліп, мен зұр мәктеп ұзды, мұнды мәктептен сын бір қойдада юғалып қалмамын. Беш жыл Қазанда ішлесем де туған яғымнан айрылмадым. Ақтанышқа қойту тілегім бар. Кімніңдір көзлері ешіліне ұзаққа сұзылған алқышлар барсыда аяқ өретіріп басты. Ақтанышының район башлығынан министрға әйленген Энгел Фаттахов қабат туған яғына юл тұта. Әліге кім боларақ тігел әйтілмей, негіне болмасын 5 жыл бірге ішілеген коллективі аңа рахметлі. Бек көп планлар тұрмышқа ашырылған. Сіз біздің әр уақыт бірінші лидер боларға үйреттіңіз. Энгел Фаттахов мәктебін өтуіміз білен бек ғұрур. Біз дәулет қызметіндегілер, хүкімет қарарын қабыл етіп келешекте де яңа жетекшілік білен башлаған эшләрне дәвам итәрбез деп уйлыйм. Истәлеккә Энгел Фаттаховка хезмәттәшләре бүген китап бүләк итте. Мы знаем ваше хобби, коллеги, это о рыбалке. Коллектив белән таныштырганнан соң Рафис Бурхановның яңа хезмәттәшләренә әйтер сүзе бар. Тик ансы инде ябык ишекләр артында үтә. Рафис Бурханов әле премьер-министр урынбасары, мәғариф һәм фән министры вазифаларын башкаручы буларак йөртелә. Чөнки кандидатура дәүләт советында расланырга тиеш. Моның өчен депутатларның күпчелеге яклап тауыш бирү кирәк. Гүзәл Әлимова, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Энгел Фаттаховның ашан китуы тілдер білен бәйлі, ләкен бұ төп сәбәп түгілі. Бүгін бұ қақта Россия президентінің Әділ бойы федерал округындағы тулы вәкілі Михаил Бабич хабар етті. Ол түбән Новгородта журналистлар білен шырашты. Цитата. Меңа белгілі болғанша Фаттаховның жіберілуі тіл біленгіне бәйлі түгіл. Гәрше бұ мәселе бойынша да сұраулар бар еді. Бұ ғымыми қораш білен бәйлі әйбір деп яза ТАСС агентлығы. Бүгін Михаил Бабич татар тілін оқытуға қаратта да өз фикірін жеткірген еді. Вазғият тұтырқланды дейді ол. Түбәк тілдерінің оқытуына федерал қанунлар бойынша тәртіпке келтіру керектігі соңғы 2 жылда бек сезілді. Мың әрі кішінің мұрағаты шуны көрсетті. Қазір жәмәғатшілікте хәл тұтырқланды, хаталарын да оңадық, алға таба басым ясыса юнәлішлеріне де ашықладық. Республика тілдерін оқытырға керектігіне біркім де шек астына қоймай, түбәкләр дәулет тілдерін белгілей ала, бұл конституцияда жазылған, дейді ол.
Бүгін Михаил Бабич соңғы вақытта еш яңғыраған тағын бір хабарге ашықлық кірді. Татарстан білен Башқұртстанды бірлештіруге мүмкін деген сөздеріне ол имеш-мемеш хәм телеграм каналы ойлап шығарған әйберді. Әгер де Ирлету турында сөз бара икен, ғадетте күшлігі күшсізіні қушалар. Бұ екі күшті түбекіне қушудан мәғна юқ дейді ол. Хәм бұ сұрауының яқын келешекте күн өзегінде тұрмауында расылады. Бик зак күттірді де, екі күн ішінде республиканы көмді де қойды. Татарстанда шушу вақыт ішінде бір ойлы қор яуғаны, күрт астында қалған машиналар, шестартылмаған юллар, күрек көтерген урам сібірушілері қышының бірінші юл транспорт халекетлері хәм әлбетті тұтқарланған авиарейслары бұлар барысы да ел күндеріне тұру келді. Бірінші қорға балалар сүйіне, машина ертушілер уфтана, ішік олларын шестартушыларға қазір бик ерте тұруға тұру келі. Қорлы дүшәмбіні республика неші қоршы алды соң, өзі де таң алдынан тұрған хабаршыбыз Нияз Рахман көріп қайтты. Қазан ішік олларында әлі үңгір-мүңгір, ләкін қолларына шестартқышылар тұтқан машина ертушілер бір-бір артылы көріне. Инстаф Насыбуллинда бүгін ұйқысына ғадеттегіден ерте тұрған. Машинаны қордан шестарты зор машаққа түгілді егіт. Бұл бетінде үстеме іш деген сөз нешек келеді? Зарядка. Машина жылынала хотя бы шестартқанда. Хотя сілкініп аламыз. Ләкін мұндай қорға әзір болмаушылар да үшірей. Біреулер соңғы күнге қадар тәгірмешлерін қышқыға олыштырмай үрей. Мен мені небары шимба күнді ғана тәгірмешлеріні ошығы шырауышта олыштырдым, шынки қорқыныш қазір қыш жетті бейді. Қор көп яуған, машина астында міне бір 15-17 сантиметр тересі ята. Ертен шестарту қазір бір ғаза бінді. Нешік күні болмасын, табиғаттың өз қағидасы әлі шимба күндігіне ұрамда қараңғы көз болса, енді дүшен біртесі шахар халқымда шушындай ақ гүзәлдік білен қоршала, юлларға қор құртлары көмген, машина істілеріне ұлып тамам салған, бір сөзден айтқанда ұрамда енді шын декабр. Руль артында юрушілер уфтанса, жиеулер есе керетінші қорға сүйіне. Шулай да бұл бүкілер күнделік тәртіпке өзгерістер кіртірге мүмкін дейлер. Күнгіліге не ем кіріп кетті, күнгілер көтеріліп кетті. Қаш келді мәкәністі, Аллаға шүкір. Өзімнің үш бақытты бүгін шашықтым, нормалі мәкетап қамашына. Юларда юру ауыр болар бүгін әйім. Бұна чарбылайынды. Машина көп, қар жава. Урам сібірушілер иелешкен сібіркілерін күрекке олғыштырған Николай Кокутин 20 илдан артық әліге қызметті түрлі иллар бұлады. Бүгінгі қар жеңілдерден түгіл. Бұй еуэш ауыр қар шыңа көрі аны күрерге көп көш керек. Бұй екі күнді қайран бек көп яуды бейді. Бейіклігі бір 25 сантиметр тиесі бар. Синоптиклар қауа тұрышы декабр үшін өзіншәліклері, қар олдағы күнлерді де өз юрғанын түші ешегелі. Бүкіндерді қор көп яуды, екі күн ішінде ой ярымлық норма бұл. Қор бейкілігі 15 сантиметр, бізге Атлантика яғыннан циклонлар келі. Олар әр вақытта елінің бұл вақытында жылы бұла, нәқміне ұл юыш қор қам қорлы яңғырлар олып келеді енді. Юл шестарту транспорты да тек тұрмы шахар юлларында, ішік оларында үш қызу федерал трассада 342 дана техника ішілі. Таулы жерлерде тәулік дауамында техника кезу тұра, шақар қызметлері де ояққа басқан. Башқаладан барлығы 3,5 тонна қор шығарыла, бүгін есе юллар яқшы хәлді, онда тиешілі ішілер башқарыла, қиынлықлар юқ. Шаулы шақарында да қор білен күрешелер бұл күндерді бұзлауыққа қоршы 500 тонны қам, 1000 тоннадан артық құм қастерлеп қойғанлар, қолық есе соқ ері бізді. Бірінші қор, но енді жейге не түгіл енді, ауыррақ енді бар. Бірінші күні күн бит өспей етсе, шестартарлар ала берсе. Трассаларда да шулай ұқ ел транспорт халекетлері көбайған ұқы дейдересі вакиллері машина ертушілерінің суақ болырға шоқыра. Республиканың граждандар оборонысы қамағдаттан тұшқалар министрлігі өсті айтында ертегі көшілі жіл бұзлауы қарлы яңғыр халқында кесеті. Аэропортлар расписаниесінде да бұл күндерде өзгерістер шоқтай. Мәскеуден Қазанға шүші дистәлеген рейс кешіктірілі. Ауылға қорға сүйінелергіне бұалар, қор бабайлар ясы, алулар рәқәтленіп сауқуада қор кірей, қышының мұнда өз рәқәті. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Рамзи Гарипов, Йоң Оғасыр каналы. Татарстан президенті Қазандағы қойбір объектларда түзікләндіру яңарту үшілерінің барышы білен тонышты Дәулет Сынлы Сәңғат музейі федерал дәрежедегі мәдәни мирасы бүгінгі төбесі алмаштырылған әлі инженер шілтерін сұзасы бар, яңғынға қоршы сигнализация, температура, дымлылық режимін сақтай тұрған жайламалар да керек. Заманша Сәңғат галереясы шулай ақ мультимедия көргәзме һәм йоқтырту жиһазлары білен тәэмин ителәчәк. Президентқа Қазан яш тамашашы театрының ішік алдын яңарту концепциясы да тәқдим ителді. Мында балалар һәм яшөспірімдер үшін заманча үзек түзерге планлаштырыла.
Қазан түрәлері кірпілеріне соқларға шақыра. Бүгін үшілікті Душанбе кеңесінде Башқаланың тұрақ коммунар қожалығы комитеті рейсі Искандер Ғиниятуллин шундай тәқдим ясады. Ол жерге тошланған бір батарейка 20 квадрат метр туфрақны ағулай. Бұл есе бір кірпі яшарлық орыны юғы ету деген сөзді. Шол рәвішлі ол шүпшарны сортларға бөліп жерге шақыра. Келесі елінің июнінен мана енді тулысынша ғамелге де кіртмекшілер. Қазан халқы күн көріш қалдықларын бөліп жиюға неше қарай соң мұның үшін шортлар бар ма? Толырақ Байзар Шаймарданов. Мне шушындай пластик шешелер үшін контейнерлар хазыр Қазанның көпшілік ишек аларындағы шөпліклерді тұра хаму шақты нәтижелер үшін сұңғы унай ішіндегіне де Қазанда 140 тонны пластик қолдықлар шөпліклер жиылған. Мұның көлемін ісі 40 пойыз вагоны білен тіңлерге мүмкін. Хәм бұл пластик шешелер бір жерге де ташланма. Екінші шимал үшін күн күріш қалдықларын жерға деп Қазанда 54 жер участогы бөліп берілген. Мақсус вагондарда макулатура, пластик, тұрба, алюминий барлығы 11 түрлі қалдықны сатып алалар. Аманысы Қазан шахары мэриесі алдындағы шөп сауытлары пластик, металл, пыяла, қағаз үшін айрым контейнерлар тұра. Мұндай урналар қазір муниципал һәм дәулет ұйышмаларына қойылған. Заметный результат. Нәтиже сезіліп тұра. 2 жылдан озырақ уақыт ішінде Қазан ішік аларының 3-тен бірінде күнкөріш қалдықларын екінші шимал етеп жию мүмкінлігі бар. Оларды ішкерту керек. Башқала хакимиятының тұрақ коммунал хужалығы комитеті рейсі Искандер Ғиниятуллин өз тәқдимі білән шыға. Кірпілерінің тұрмышын сақлап қалырға деп. Одна выброшенная батарейка. Жерге тошланған бір батарейка 20 квадрат метр туфрақны ағулы әбу есе бір кірпе ешерлік орынны юғиту. Бары қызны да акцияға қошыларға шақырам. Батарейкіні жейіп топшырда қам кірпедің тұрмышын соқлап қол. Искандер Ғиниятуллин енді келесі ел жайыннан Қазанлар шөплеріні айырып түгешекді. 2018 елінің бірінші үнінен түбәк операторлары белгіленіп, бұл үшіні тұрмыш қошырға тейір. Шөп сауытлары 2 түрге бөлінешек жол есептен 2-ші шималға деген қолдықларыны ташлай тұрғанлары да барлыққа келерге тейір. Аны әлі қошын үшті әбек керек дейінді. Ең яқшысы, мұны әлі андай бұны кіртелер, біз шулай ішілерге дұрысты бұлымыз. Ну, жәсіз бұлайынды, конечно, но мұсымны пакетлар айырым алырға керек болар. Апалар, қатымлар болса, алар, салалар, астальны. Бұтылқысын өзіне айырым салам, батарейларына айырым салам, чүкіне айырым салам. Не үшін шулай? Телевизордан шулай айттылар бит, шуңар күрә шулай итәм. Ел сайын Қазанда 500 мың тонна күнкөріш қалдығы жиыла. Аның көлемі де ел сайын 2-3% арта бара. Шул уақытта шөпні файдаға да әйләндіріп болар еді. Аның көпшілік үлешінен екінші шимал ясап була. Айзар Шаймарданов, Әмир Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Мәктептен пішіп қойтқан Түбән Кама оқушысы химик маддадан зиян көрә. Шәһәрнең 7-нче мәктәбендә аның өстіне белгісіз порошок сибәләр, ауыл исә аны юып төшерә. Нәтиҗәдә бала тәненең 2% пішә. Кем эше бу? Ни сәбәпле шулай эшләгәннәр? Тулырақ алдагы материалда. 14 яшлык Руслан менә инде берничә көн мәктәпкә тәнендәге топлар һәм күңелендәге авырлык хисе белән йөрергә мәҗбүр. Укучы сүзләренчә, ашханада иптәшләре аның өстенә ниндидер порошок сибә, башы, муены, җилкәсе, аркасы һәм кырсагы зыян күргән. Ну, я сначала не знал, я просто спокойно ел, потом мне что-то на голову почувствовал странного, я сначала не обернулся. А потом решил обернуться и решил промыть водой то, что наверху было. Баштан берни булмаса да уңайсызлык тугач Руслан порошокны су белән юып төшергә була. Нәтиҗәдә химик маддә су белән реакциягә керә. Сыйыклык аргасы буенча агып төшә һәм тәнен пешерә. Мальчик поступил с химический ожог. Бала хастаханәгә башы, муены һәм корсагы химик маддәдән пешегеп ләкте. Нинди маддә булуы билгесез. Кем шулай эшләве әле ачыклана. Руслан үзен рәнҗетүшене күрмәгән. Әнисе сөйләвенчә, ашханада улын айрым утырталар. Янәсе, өстәл янында бар балага да урын җитмәгәнгә. Әни кеше хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итә. 6 человек подозреваемых. 6 кеше шикләнелә. Коридорда төшерелгән кадрлар буенча күренә. Түгәле җавап юк әлегә. Беркем дә гаепне танымый. Ашханада камералар юк. Мәктәп хезмәткәрләре икенче төрле сөйләм. Беренче булып полицияга да, табибка да алар мөрәҗәгать итә. Отправили ребенка в больницу. Значит, организовали первую помощь. Әлегә исә баланың үз сүзләреннән кала мәктәптә зыян алуын дәлилләүче бер факт та юк. Бу мәсьәлә белән прокуратура кызыксынды. В ходе проверки будет дана правовая оценка. Тикшерү вакытында вазифаи затларның законы үтәүенә бәя биреләчәк. Закон бозу очраклары ачыкланган очракта чаралар күреләчәк. Тикшерү барышы Татарстан прокуратурасы аппараты күзәтүендә. Түбән Камадан Ләйсән Сабирова, Эльвира Сафиуллина, Максим Липин, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Z
Зенит Қозан 7-ші тапқы Россия кубығы есті. Бош тренер үшін бүкен тағын нәрсесі білен істелікілі. Зениту нельзя проигрывать ни одной игры. Спорттағы шатлықлы мезгілдер турында Илдар Сафиоллин. Яңа ғасырда яңа йыл. Яңа йыл сүнінде эфирға шығашақ шоу программа турында Фейрус Әмәжитова. Қозан Федераль Университетінде Бірлешкен Милетлер Үйшмасының Қозан моделі деген конференция ашылды. Үш күн дауымында тәжірибәлі саясатшылар, студентлар білен дүниедағы вазғиет турында сөйлешешек. Әлігі шарада қатнашушылар фикренше, келесі елінің дүния көлем мүхим вақиғасы ол Россия президентін сайлау. Это, конечно, один из основных трендов. Келесі елда ұзашақ бұл сәлеулар дүния көлем саясаттағы ең түп яңалықлардың бірісі. Келесі президент кім болыр? Елінің тарихы дүния көлем саясаты, иқтисады бұл сұрау білен турыдан туры бәйлі. Восхождение тірнекләндіру үзәгінде бүгін физик мүмкіндігі шикілі кішілерге төләусіз хуқуқи кеңеш бірділер инвалидларына социаль қызметкерлерінің тиішілі ердем көрсетмәуі, бұшлай беріле тұрған даруларының аппаратларының вақытында берілмәуі көбік проблемалар бұршы. Бүгін аларының бар сұрауларына да жауап бірділер, шулай оқ адвокат қам нотариус қызметі де көрсетілді. Әліге өзекке келе алмағанлар үшін әтті мақсус телефонлар да ішілі. Олары жиңу білен қойты, бүгін Қозан Темір Йол вокзалында Абилимпикс Милли Хынарылар чемпионатында қотнашушы Татарстан делегациясын қоршы алдылары физик мемкінліклері шиклі кішілер Мәскөуде күшінаша. Барлығы жиде қотнашушы әм жиде эксперт. Біздің команда 4 призлы орын қалай құлған. Бірінші орын фотография компетенциясында көміш меделлеріне кирпиш салу, ландшафтыны бізеу әм майлар ұшы бойынша яулайлар. Абилимпикс чемпионатында волонтерларда ашылы біздің делегация білен бірге 10 кіші Мәскөуге барған. Олар Қозан иқтисад әм сәуде техникумы оқушылары. Нәқ әлігі техникумда Абилимпикс қаракатының түбек өзегі орнашқан дайынды. Тотар жерінің қолығыра майданда тонылырға бүтін мүмкінлігі бара. Бұ елларда Қозанда өзгері жилі фестивалі күрледі. Рүстем Минхановта ел кешін опера әм балет театрында ұздырды. Бір сәхнеде 30-ла башқарушы шул есеттен шетел жерчілары, музыкантлар тонылған тотар жерчіларын яңа форматта тәқдім етті. Озған ел Татарстан президенті оқушуы бойынша туған проект екінші топқыры залны енді тұтырып жиді. Италия башқарушысын тотар жерін нешік үйренген әм тотар гармонын Америка мюзикла ритмына сузы булама тулырак Лейсан Сабирова. Сибиләшешек тотар халық жырын декабр тағын жиләндірді. Милекеге кубызда Италия тұрбасы хам кубы там-тамы ритмнар істелді. Яңғырашны қозанлылар хам башқала кунақлары білен бірлікті Рүстем Минханов хатыны Гүлсине ханым білен бірге тыңлады. Бұ өзгәріштің пайдасы болыр. Бір ел, екі ел. Тезгіне өзгәртіп болмай, ана тірлікші-тірліше қабыл етедір. Бар-бар бізге яңа йолларды зәрі керек. Біздің татар жүрі, татар халқының мүмкінліклері зорырақ. Росияда ғана төгіл, бүтін дүниада көрсете білерге керек. Татар әпипесін тумышы білен Доминикадада болған Италия қызы Люси Кампетти халық ора майданда шулай яңғыратырға әзір. Татар жүрі жеңілгіне берілмесе де, татарға қас мұңны ұл тұйымлап алған әбіпенің ертісін қатты инглес тілінде башқарды. Бас қызым, what? Бас қызым, нәрсе бұ деп таң қалдым, әмі шынды шаян жүр, ескет кішінер келі. Америка мюзиклынан үзік дейерсің. Бұй сәріп Гатаулин қам Ғабделхак Шакировның біргәлі бейжат үткен ғармон алы ғалі дұсқай жүрі. Оны Мәскәуден Румянязовы башқара. Хәр шығыш яңа образ Лилияна Газизова, Марсель Вағызов, Ильвина, Томашашы күңілін зауықлы классикі білен еркелесе, Салават Минниханов жүрі қам образы білен көйу 80-ші иларға алып қойтты. Менің бәдісіде күліп ерейді, сен бұ кепкіні күлі салмыш ерін, мен ашушы шыл тәлі ұшады. Концертта түрі тауыш қам жуанлы музыка яңғырым. Оның үшін опера қам балет театра музыкантлары қам Вадим Эйлін Гринг оркестр жуау берем. Әйтірге керек ораларында мұған қадар бір тапқырда татар кейін ешітмеген ойыншылар бар. Әйтек Кубыдан Рейф Рамэтті. Очень интересно. Ваша музыка. Бұлғы фестивальда 30 жыр башқарылды. Яңа шайты. Все абсолютно, кто работает над этим проектом. Меня хәрбірісі келі бұй сезон яқшырақ дейлер бұй сезлеріні ішітуі біраз ауырырақ. Узған елгі концерт нашар түгілейді. Ол бірінші болуы білен өзіншәліклі болды, хам бік оңай екі кескін фикірлер тудырды. Келесі елға проект давам етерді мүмітләнәбі, шүнкі борды әйбет. Сәләтләрі, мінәт тілекләрі кішіге
тамашачыга жеткерге барсыда болдум. Мен бир жаңалык, в общем-то, мен бик ши. Лейсан Сабирова, Данил Филатов, Йоасыр каналы. Қор яуды, қыш келді, яңа ел томашасы түшірір уақыт жетті. Бұл елларда біздің телеканал 31 декабр түрінде эфирға шығаша концерт томашаны түшіріп өтірді нехаят. Екі күн бойына біздің студияда шын-шын елдізлар яңғыры яуды. Телеканалының ол барушылары, тотар эстрадысы артистлары, юмор ұсталары. Не үшін яңа ел түнінде бұл томашаны көрмей қаларға ярамайсың? Фәйруза Мәжитова шу хақта. Жер жырланды 60 лап жерші шығыш ясады, ең затлы киімнер зәуіг білен безелген сәхне. Бірінші құрашқы борысы да зәңгәр экрандардағы ша, әшінліқта ісі мұғжиза, телевидение мүмкінеклерін шулай деймей болмай. Наша площадка по концертным меркам небольшая. Телевидение студия сол концерт залы белән чагыштырганда зур түгел. Безге декорацияларны да дөрес урнаштыру, утны да дөрес кую мөһим иде. Режиссерлар командасы узак эшләде. Ут, камера, мотор. Кадр артында дистелеген оператор, режиссер, ут куйши гримерлар. Экранарда исе Яңа ғасыр каналы олып барушылары. Яңа ел налар бір ой олдан бейрем итте. Біз енді бүгін шынлан да Яңа ел яқынлашуын сездік. Хәм хазір күн сайын Татарстан хабарларында шушы кейф бірен томашашаларымыз бірен ұртақлашышақ біз. Хазіргі вақытта, соңғы арада біздің шушы агоникны ештіруғанда яңа олымнар қолланыла. Хәм мына шушы атмосфера ничектер яңадан мені жәлеп итті. Символик көрініш ТНВ-да Яңа ел тамашасын түшіре башлағаш Татарстанда көптен күтілген қар яуды. Шушы бейрамға келгеш тілінде мына ол Яңа ел келіп жете екен бит. Мына шуны аңлайсың. Екі күн түн бойына түшірілген шоу концертіне тамашашыға 5 сағатта көрсетіп бітірешекләр. Программасы көп қырлы татар эстрадасының танылған жұлдыздары да юмор ұсталары да шығыш ясаяшақ. Біз өзіміздің гастролерімізді әзірек бөліп, енді Яңа ел сүйемкісіне қайттық, біз ел сайын боларға тырысамыз. Шулай деп, екі күн бойына созылған сүйемкі тәмам. Қазір режиссерлар монтажға кірішті. Мұжизалы телевизион шоуының тулы варианты 31 декабрьде эфирге шығашақ. Фәйруза Мәжитова, Ринат Сафин, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Рустам Миниханов «Зенит» Қазан волейбол командасын құтлады. Кеше олар 7-ші тапқыр Россия кубогы иесі болды. Хәр спортшыға тренерға тырышлығы үшін зор рахмет дейлі телеграммада. Бүгін туған күнін бір күн алданғына ұнығы туыны белгілеп өтіше бош тренер Владимир Олегтің үшін бұл екілеті шатлық. Финалда «Зенит» Қазан командасына Кемерованың Узбас клубы білен күш сынашырға тұры келді. Қотлаулы күрешті жеңуші тайбрейкте ғана ашықланған нәтижеде 3-2 «Зенит» Қазан пайдасына. Әлгі сағат кәміне шулар еді, оңшылар сізге әм Яңа ғасыр каналында ғана қолығыз. Ерек қайнарлығы, ғислер тошқыны, әм солқын оқал, олдыңнан елдіз қойыла. Башкортстанның аттаданған артисті Әнуәр Нұрғалиевтан 2-ші, 14-ші декабрьда үстеме концертлар. Қазан Уникс. Фердус Тямаев сізіні өзінің концертларында күті. 7-ші декабрь Сарапыл, 8-і Әгірже, 10-сы Ижау, 11-і Мажға, 17-сі Самара, 18-і Тольятти. Халықара Тотар жыры эстрада фестивалі. 18-ші тапқыр. Зур тантана. 16-ші декабрь. Пирамида. Тотар жыры. Барысы да яңадан башлана. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. Сделки! Меховая истерика! На одну неделю снижены цены на шубы. Норка от 40, каракуль от 30, мутон от 9000. Белка Татарстан 7. Деревенское мясо птицы и субпродукты «Васинова Казань». Деревенский бройлер – 140 рублей килограмм. Деревенский гусь – 250. Деревенская индейка – 220. Деревенская утка – 180 рублей за килограмм.
Приходи в аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона. Только 3 дня. Очень низкая цена. Курочка охлажденная всего 76 рублей. Светофор. Покупай скорей. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Болгар радиосының «Алтын Йылдыз» милли музыкаль премиясыны тапшыру тантанасында шырашқанға кадәр бірге болыйк. Сен мисс хурматли телевизор қараушылар. Эфир үз үшін хаватырышы белән дәвам итә. Хаватырышының игнашысы сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Meister компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы аш бүлмәсе ясап бирә. Аш бүлмәсенең эчтә проектын китерү һәм җибрү бушлай. Бары тик декабр аенда гына ДМ бер паролен әйткән очракта аш бүлмәгезгә өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Daniel Meister. Озан Востань, Урама 23-й йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мағлыметы бойынша, күнекін чығышта бүгілмә болы осынақайда жепші қор көтілі. Температура 1 градус жыла. Түнекін чығышта түмен кам оқтаныш лабуғада бұлытлы хауа, қорлы оңғыр бұл ықтимал, температура шындық 1 градус жыла. Түнекта мензелі Эгіржемен-Зелевскіда бұлытлы хэм қорлы бұлашақ, температура 0 градус. Төньякын батышта орша кукмара балташта болытлы хава, кар урны белән көчле кар булу ихтимал. Температура 3 градус алкан. Көньякын батышта булгар бош үпрәледә болытлы хава, урны белән кар көтелә, температура 0 градус. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда шулай болытлы хава, кар булу ихтимал, температура да шундый ук 0 градус. Алда көннәрдә лә хава торышыннан нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең игътибарга тагын бер файдалы мәгълүмат. Топшурның игнашысы ООО «Акбарс недвижимость». Казандағы төрлі популяр комплексларынан 500 000 файда белән фатирлар тәкъдим итә. Барлық мәгълүматны 295-77-77 телефон номеры буенча, яки akbars.dom.ru сайтынан белергә була. В «Акбарс недвижимость» дни большой выгоды. Двухкомнатная квартира 47 квадратных метров, ЖК «Светлая долина» дешевле на 450 тысяч рублей. Спешите! Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмисезме? Кукмара сәүдә маркасының заманча һәм матур ашсу савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә эретеп куелган калын аслы алюминий савыт саба җитештерүче әйдә барыш завод. Биредә 400-дән артык төр товар бар. Ябыштырмай торган һәм декоратив катлаулы савыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк-ярак, икмәк пешерү өчен савытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы яңгыр көтелә. Температура 0 градустан 2 градуска кадәр җыла. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш бағанасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма шадымалыгы 94%. Магнит бураны булу ихтимал, сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Тапшырубыз ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шафахаласы республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел саен 17 000-дән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчыл хезмәткәрләр сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Наконец-то я приехал, Бакирова. Райский уголок, Татарстанский, Швейцария. Слов нет. Питание чудо, шведский стол, комфортные переходы, мотоцесса и грязи делают чудеса. Бакирова, наш санаторий.